Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін ең дәмді сорпа рассольник дайындаймыз. Менің каналымда рецепттер өте көп, жаңа рецепттерді өткізіп алмашын тіркеліп қойыңыздар. Рассольник тағамына қажетті ингредиенттердің барлығы видеоның астында описание бөлімінде жазылады. Алдымен сиырдың сүйекті жас етінен сорпа дайындап аламыз. Тағам пісіретін қазанға суды құйып, астына от қоямыз. Етті ішіне салып, қақпағын жауып қайнатамыз. Қазандағы етіміз қайнап жатқан уақытта көкөністерді дайындаймыз. Ең бірінші пиязды алып, майдалап тураймыз. Талғамға қарай біреулер ірі қылып турағанды жақсы көреді. Мен барлық сорпаға пиязды майдалап тураймын. Одан соң сәбізді де майда төртбұрышты қылып тураймыз. Жалпы сорпаға көкөністердің барлығын мен майдалап турап саламын. Себебі сорпаның ішінде көкөністердің майда болып жүргені сондай әдемі көрінеді. Видеода көріп тұрғандарыңыздай сәбізді осылай майдалап төртбұрышты турап аламын. Қайнаған сорпамыздың бетінің көбігін аламыз. Осылай сүзіп алып көбігін сорпаны кішкене қазанның астына отты орташа қойып, әрі қарай қайнатамыз. Рассольникке салынатын міндетті көкөністің келесі түрі ол редька. Редьканы да сәбіз тураған сияқты төртбұрышты осылай формалап турап аламын. Сорпаға қосылатын көкөністердің барлығының бір тектес, бір формада туралғаны тағамды жеп отырған кезде де приятны әдемі көрінеді. Енді сорпаның үстіне салатын қуырмашты жасап аламыз. Қуырмашты жаңа турап шыққан көкөністерімізден жасаймыз. Табаға майды қыздырып, бірінші пиязды қуырамыз. Қызарғанша қуырып аламыз пиязымызды. Пияз қатты күйіп кетпеу керек, араластырып тұрамыз. Сәл қызарған пияздың үстіне сәбізімізді саламыз. Пияз бен сәбіз сәл қуырылғаннан кейін оның үстіне редьканы қосамыз. Барлық көкөністерді жақсылап араластырып, әрі қарай тағы да қуырамыз. Көкөністеріміз бір-біріне араласып, біраз қуырылғаннан кейін үстіне специяларды саламыз, дәмдеуіштерді. Бұл жерде қара бұрыш бар, паприка. Одан кейін үстіне томат пастасын саламыз. Көкөністерді жақсылап араластырып, тағы да 5-6 минуттай қуырамыз. Көкөністер біраз қуырылғаннан кейін үстіне тұз саламыз. Одан кейін тағы да араластырып көкөністерді дайын болғанша орташа отта біраз бұқтырып қоямыз. Қуырмашымыз дайын болып қалды мінекей. Енді қайнап жатқан сорпамызды қарайық. Етіміз де дайын болып қалыпты. Бөлек ыдысқа салып аламыз етті. Одан соң сорпаны бір сүзіп аламыз. Сорпа дайын болған уақытта үстіне арпа дәндерін саламыз. Арпа дәндерін мен түні бойы мұздай суда салып қойдым. Одан кейін пісіретінің алдында жарты сағатқа қайнатып алдым. Міне осылай саламыз, қайнатамыз. Арпаның мөлшерін мен көбірек жасап қойыппын, сондықтан артылып қалды тағамнан. Мен оны осындай Tupperware компаниясының мұздатқышқа арналған ыдыстарына салып, мұздатқышқа салып тастаймын. Кашаның орнына қолдануға болады, гарнир ретінде қолдануға болады, немесе келесі бір рассольникке сақтап қоюға болады. Енді картопымызды кесіп дайындап алайық. Картопты басқа көкөністерге қарағанда ірілеу қылып тураймыз. Яғни төртбұрышты немесе картошканы төртке бөліп
турап алсақ та болады. Видеода көрсетіп тұрғандай қылып тураңыздар. Қайнап, пісіп шыққан етімізді сүйектен ажыратып алып, осылай майдалап турап аламыз. Кез келген етті пайдалануға болады мұнда. Менде сиырдың жас еті, жылқының етін, қойдың етін алсаңыздар да болады. Мінекей осылай сорпаға салуға ыңғайлы етіп, еттің барлығын майдалап турап аламыз. Сүйекпен жүргеннен көрі сорпада еттің майдарақ болғаны ыңғайлырақ. Сондықтан осылай майдалап турап алған жақсы. Етті турап дайындап болғанша, біздің сорпада қайнап жатқан арпамызда пісіп қалды. Енді оның үстіне туралған картобымызды салып, сорпаны әрі қарай қайнатамыз, араластырып аламыз. Майдалап туралған етімізді қайтадан сорпаға саламыз. Яғни қайнап жатқан арпамен, картоппен араласып, бірге қайнағаны дұрыс еттім. Сорпа бір қайнағаннан кейін дайындап қойған қуырмашымызды саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Сорпаның пісуіне 10 минут уақыт қалған уақытта лавр жапырақтарын саламыз және майдалап туралған маринованный қиярды саламыз. Біздің үйде бұл сорпаны қатты жақсы көреді, бірақ қиярдың дәмін онша ұната бермейді, сондықтан мен көп салмаймын. Міне тағамымыз дайын болды. Сорпаны ыстықтай ұсыну керек дастарханға. Ыдысқа құйып, міне осылай ұсынасыздар. Үстін көк шөппен әрлеуге болады. Достар, менің рецепттерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп қойыңыздар. Астына лайк қойып, комментарий жазып кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын!